Ya, geldinler mi? Есетжан, Құралайжан саған жұмыс туралы айтқан болар, е? Е, айтты. Қалай ұнады ма? Мен музыкадан тым хабарым жоқ қой. Ойбай, енді оған 4 жылдық жоғары оқу орнын бітіру міндет емес шығар. Жомарт табасында тоқты қарық қылып жүргізген жоқ. Сен де үйреніп кетесің, іштен етпей. Бір тойдан 30 мың аласың. Не бұл? Майраның ақшаны маған бере сал, өзім реттейім дегеннен қорқушы едім. Майраның туыстары банкте тегінен-тегін істеп жүрген жоқ екен. Немені бәрі келіп салғансыңдар ма, ақша деп жүрген сол елдің алдында клоун бол. Немені? Сонда сен мен әкемді клоун деп айтқың кеп тұр ма? Біле білсең, сол клоунның арқасында біз үлкен үйде тұрып атырмыз. Сол клоун мені саған жатып берген. Құралай! Мен деген музыка, пузыка, би, ми, сахна, өнер дегенге жоқпын ғой. Дискотекаға төбелесуге баратын адам тойға шығып кетті десе, күлкілі емес пе? Бірақ Құралайға жұмыс жасатқанша өзімші. Енді дайын боқпаған шығармыз. Ең бірінші құдалар кел жатады, сол кезде құдалардың музыкасын басасын. Дұрыс. Көшір. Сосын сөйледі, биледі, ән айтты, нағашылар. Әй, сен тағылып, тойға шығып жүрмеп пе едің? Қатты қиын емес екен ғой. Енді. Дүрілдеп той жүріп жатады. Мен сөйлеп жатам, елдің бәрі риза, мәз. Ойын ойнатамыз. 5 қыз, 5 жігіт ортаға. Тойға дайындал. Бітті. Жаным, бүгін жұмысыңның бірінші күні барлығы сәтті өтсін. Рахмет. Тез бітетін шығар, шағын той дейді ол. Мүмкін. Папа күтіп қойғанша растыда. Мынаны тақпай қойыңшы. Жоқ, тиме, барлығы күшті тұр. Тұра тұр. Дайынсың. Бағына күйе олан көзінші сөйтіп айтып тұрсың, басында нашар басқаратын, кейін үйтіп-үйтіп үйренді ғой айтып ұрдып. Құрса, мен мысал қылып айтып атыр, мана қобалжымасын деп. Жоқ, келесі ол, ондай мысал айтпашы, мына мысалың сағын сыдырады ғой адамын. Ей, сен қазан есетті жұттың көзінші бір нәрсені дұрыс демесе айқайлап ұрсып жүрме. Нем бар ұрсып, ой, азақ адам барып шуылдап түрлетімізді қайтамыз. Енді кешіп қаласыңдар ғой бол, жүр, тез. Қалыстығым қалай болды енді? Пойдет, құрсын саған кім қарайын деп атыр, кетші. Құралай, қойшы болды, бірінші классқа орайын етқан жоқ мұн? О! Әп әдемі, қараш, қандай. Сенің орам осылай костюм шабар кеп көрді ма? Өзінің жұмыста ұқыпты қарайды. Қой, не ұқып тұрмыз? Жүрейік. Ал, жолдарым болсын, сәттілік. Сарықталып келіндер, әй! Мама, әкемнің ең алғаш тойға барған есіңізде ма? Есімде. А сенің есіңде ма бірінші күні? Тентек суға кішкені тойын қырап келіп, үйде кішігірім концерт қойған. Қайта әжең келіп қалып, концерт тоқтап қалды ғой оның. Содан бері қарай әкең бізді асырау үшін күн-түн демей, қай жерде той бар, шапқылап жүр ғой. Qayran vaqtda ismirab o'tib jatqam. Qirolay, sen shampun dursa emasmi? Yo'q, nega so'radingiz? Aq tushibdi shashingga. Zimrab o'tgan umray. Oh, bizden artistler geldi koydum. Aa, ne kadar geldiler? Ne, ülke öksüler az söyledi mi? Bunlara ne bu? Bilmeyeyim. Есет, не болып қалып, тыныштық ба? Не болып қалып? Ойбай тойға шық, оқуы жоқ деп оның. Мен айтсаңшы дұрыстап. Барда әкеңнен сұраш. Әй, Жомарт, не болды саған? Не болған, анау Есет саған күйеу балаңнан сұра. Есет, барлығын басынан айтып берші, не болды? Басынан сүріндірген кезде той нормально өтіп жатқан. Bir kişi geldi, bratişka, ana muzikanı koşuyorsun, buna muzikanı koşuyorsun deyip. Şıdamda şeyi var, bir şapalağını beri jürdün. Şimdi o toy üyesi var? Toy üyesi olsa gaytayın, toy üyesimde kökürüğünü kötürüp jürü görük ba? Bile bilsen, men rayonda, üniversite eşki mağın әкірің деп söylemegen, түсінің ba? Toy bolğandan keyin жұмыста ондай-ондай болып тұрады енді. Ондай жұмысы құрсын, адам басын кетіреді. Күйдірді, күйдірді. Toy басталды. Құдалар келе жатыр, көңілді бәрі. Содан кейін құдалардың әнін қосу керек қой. Ал қос десем, ана өлең бар ғой. Офицерий, офицер, соны қойып отыр. Тойдың есі жүгіріп келді айналайын, не қойып отырсың? Құдаларға ана билететің де әнін қоспайсың ба? Дұрыс қой енді той есің. Сөйтсе мынауың алдыда той есің бірақ ұрды. Мұрам тыныш еді менің. Сен ғой есетті ал дедіңді, қылқылдадыңда қалдың. Мен қайдан білейін? Bilmeysin bu arılaspa yerlerden üstüne. Mene 200.000 tenge töylep әрең құтылдық. Одан кейін бар қойшы. Қалайсыздар, жүке, қалайсыздар. Ге, не жоғалттың? Үштеңе жоғалтпадым. Жай ғана амандасайын деп білгем ғой сізбен. Ай, қарағым, ақшашын келсең бірден айт. Ақша жоқ бізде. Кейбір сабырлы жігіттердің арқасында ақшамыздың бәрін елдің денсаулығына жұмсап отырмыз. Аманбектен сұра. Аманбек? Ол не? Тойға 100.000 теңге төлейтін айт бермәне сізге? Адамша сұрап едім, ешкімге айтпа деп. Ой, сен Аманбекке сонда ақша үшін кеттің бе? Жоқ, жүке қайдағы ақша? Не деп тұрсыз? Енді жағдай солай болып қалды, жүке, кешіріңіз. Басынан бастап бірге жұмыс істейікті. Походу, сізден басқа мен ешкімге керек емес сияқтымын. Менде ешеттігі музыкантым бар, енді саған орын бола ма, болмай ма? Жүке, 69.000-ға шығалам тойға, 69.000-ға. Ой, оңбаған. Сонда 1000 теңге ме, кешірімін? Жарайды, ертеңгі тойды бесплатно ұрып берейін. Жүке, мына баланың бір қателігін кешірсеңізші. Ай, қайдам, сақалы бар баланы бірінші рет көріп тұр. Батя, Мураның өзі музыкант болып шыға берсін. Оның біраз тәжірбесі бар. Сосын мен жүретін болсаң шығын қалатасыз. Негізі өзімді ойлап отыр едім, Мұраға хабарласайын деп. Бірақ өзім келген жақсы болды. Как раз ертеңгі той не істеймін деп отырған ба? Ендеше ертеңгі тойдың ақшасын морақ емес есетке беремін. Жастар тұрғызып қойдым. Жар-жардың музыкасын ойнау керек, музыка жоқ. Астына жүгірем, үстіне жүгірем, есетісіп жоқ бұл. Банкетіне жала кірсем, тойдың кесін қылқындырып. Бұрыннан музыкант болған кезде деймін. Батя, сен барлық банкке кредит төлеп жүретін сияқтысың ғой. Жоқ, ана той иесінікіне дұрыс емес. Өзі бір түрлі адам екен. Оның мұра болса да ұратын еді ана. По-любому ғой, жүгі. Ай, қайдан, біздің мұра ұру үшін оған ақша төлеу керек шығар. Жеше қойсаңызшы, кешірім сұрадық қой. Жарайды, қойдық. Болдыңдар ма? Тұрайық онда. Болдық. Мұражан, сен кеселет жұп сашына. Ақша берем, ақша. Жеше, кешірім сұрадық қойсаңызшы, не болып соншама? Кейде арты ақша тауып үшін жақын туыстарымызға өтірік айтып жатамыз. Ал бірақ жұмыста досым, туысым деп қараған дұрыс емес. Атам қазақ айтады ғой, тауық сойса да қасапшы сойсын дейді. Сондықтан әркім өз жұмысымен айналысқан жөн.